Міржақып Дулатұлының 1910 жылы басылып шыққан «Бақытсыз жамал» романы. Шығармаға арқау болған оқиғалар 20 ғасырдың басындағы қазақ өлкесінде жиі кездесетін жас қыздардың қалың малға сатылып, сүймеген адамдардың азатылуы, олардың теңдігі үшін күрес мәселелері шығармада суреттеледі. Шығарманың идеясы сол кездегі шындық өмірді көрсету, сол шындық арқылы оқырманына ой салу, қазақ қыздарының тағдырын көрсету, яғни әйел теңсіздігі. Бақытсыз жамал романының оқиғасына арқау болған мәселе де осы. Ескі әдет-ғұрыптың қыспағына түскен қазақ қызының тағдыры, сүйгеніне қосылып бақытты өмір сүруді армандаған бойжеткеннің трагедиялық жолы. Шығарма сол кездегі қазақ даласының шынайы тыныс-тіршілігін көрсететін эпизодтан басталады. Міржақып Дулатұлы осы шағын көріністі суреттеу арқылы өз заманының тұрмыс жағдайын, адамдардың психологиясын дәлме-дәл береді. Келген бұл сәби романның бас кейіпкер Жамал болатын. Табиғатынан зерек жаратылған Жамал молдадан ескіше жаңаша оқып хат таниды. Штат трагедиясын ол қазақ даласындағы әлеуметтік мәселе дәрежесіне көтерді. Сол арқылы қазақ қыздарының бас еркі жастардың өз қалауымен өмір сүру қажеттігін туралы ой ұсынады. Ақыр аяғында роман трагедиямен аяқталады.